Ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Қожаевтың хабарлауынша, 13 ақпанда таңертең Петропавл қаласының полиция басқармасына нөмір 4-ші орта мектептің оқушыларына дене жарақатын келтіру туралы хабарлама түскен. Оқиға болған орынға жедел тергеу тобы жеткен. Тексеру барысында сағат 7:40-та рюкзагында асханалық балта, пышақ және қолдан жасалған маска болған 9-шы сынып оқушысы анықталды. Ол сағат 7:50-де 2-ші қабатта орналасқан әжетханаға Әжетханада маскасын киіп, балтамен дәлізге жүгіріп шығып, біріншіден 10-шы сынып оқушысының басынан 2 рет ұрып, одан кейін 10-шы сыныпта оқитын қыздың иығына 1 рет және басына 2 рет ұрған, содан кейін 9-шы сынып оқушысының басынан тағы 1 рет ұрған. Шабуыл жасаған оқушыны жоғарғы сынып оқушылары мен мұғалімдер ұстаған. Қазіргі күні 2 жәбірленуші қалалық емхананың стационарында жатыр, жағдайлары бір қалыпты. Бір оқушы медициналық көмек көрсетілгеннен кейін үйіне қайтарылған. Аталған факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Петропавлда орын алған оқыс жағдай халық арасында үлкен алаңдаушылық тудырды, дейді Әлихан Смайылов. Балалардың қауіпсіздігіне алаңдамайтын отбасы жоқ. Мектептің ішінде де қауіптің барын көріп отырмыз. Сондықтан бұл мәселені қайта қарап, оқу орындарына тексеру жүргізу қажет. Бейне камералардың санын көбейтіп, мектепке кіреберіс жерлерде бақылауды күшейту мәселесін қарау керек. Бұл ретте үкімет басшысы Ішкі істер министрлігіне балалардың қауіпсіздігін арттыру бойынша келісілген ұсыныстар енгізуді, денсаулық сақтау министрлігіне зардап шеккен балаларды емдеуді ерекше бақылауға алуды, оқу ағарту министрлігіне Ішкі істер және төтенше жағдайлар министрліктерімен бірлесіп, қауіпсіздік сабақтарын әзірлеуді тапсырды. Шынар Оразова, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.